Ұрпақ тәрбиесі ұстазға байланысты. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің дегендей, өнегелі ұстаздан жақсы шәкірт шығатыны сөзсіз. Ұстаз, тәрбиеші, ұлағатты есім. Шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, тәлім тәрбие беру, жақсы қасиеттерді бойына дарытып, адамгершілік рухта бағыт бағдар беруде ұстаздың еңбегі зор. Сондықтан да ол әрдайым қасиетті тұлға ретінде ерекшеленеді. В начале октября, когда осень радует глаз, неповторимой золотой красотой приходит в наш дом замечательный всенародный праздник – День Учителя. Каждый из нас с благодарностью вспоминает педагогов, которые дали знания, наполнили душу моральными ценностями, согрели теплотой своих сердец. Учитель, воспитатель – важные люди в жизни каждого человека. Благодаря вам ребенок не только получает необходимые знания, но и учится доброте, дружбе, целеустремленности, познает главные жизненные и духовные ценности. Өзімнің алғашқы сабағымда ең қиын болған нәрсе ол өзімді сенімді ұстау және барлық қорқыныштарымды басу. Оқушылар сабақта тыныш отыра ма, оқушылар сабақты дұрыс түсіне ме деген қорқыныштар болды, бірақ оларды жеңе білдім деп ойлаймын. Мой первый урок прошел очень эмоционально. Внутри переполняло чувство волнения, но внешне, конечно же, я старалась не показывать это детям. И урок прошел на одном дыхании. После окончания урока я вздохнула с облегчением. Мен бірінші сабақ күнінен өте жақсы әсер алдым. Мектепке деген қызығушылығым, балаларға деген қызығушылығым одан әрі оянды. Мен өз мамандығымды жақсы көремін. Мой первый урок – это как первый прыжок с парашютом. Было очень страшно, волнительно. Но через несколько минут мы с учениками нашли общий язык. Нам стало легко. Урок прошел быстро, без всяких казусов. Было очень интересно и увлекательно. Құрметті Шарал қаласының нөмір 1 орта мектебінің ұстаздары, сіздерге жас мамандар атынан шығармашылық табыс. Жүздеріңізге күлкі. Ұзақ ғұмыр, жарқын болашақ. Сабаққа кешікпейтін оқушыларды. Молшылық пен байлық, кіршіксіз махаббат. Және жеңіл оқу жылын тілейміз. Сіздерге мың алғыс.